пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам намазының сипаттамасы біріншісі имамға және жеке өзі намаз оқитын адамға өзінің алдына бөгет сутра қоюы сүннет болады имамның сутрасы оның артынан ұйып намаз оқитындар үшінде де сутра болып табылады намаз барысында адамның назары сәжде жасайтын орынға бағытталған болуы керек әрі намаз оқып тұрған адам көзін басқа жаққа қаратпауы керек екінші ол табандарын екі иығының деңгейінде оның иығының шеттері табанның сыртқы жақтарымен бір деңгейде болып тұратындай етіп қоюы керек үшінші ол намаздың барлық шарттарын орындап болған соң екі алақаның құлағының сырғалықтарына дейін немесе иықтарына дейін көтеріп «Аллаху акбар деп тәкбір айтуы керек Әр осы орайда оның алақандарының ішкі жағы саусақтарының арасы жабық күйде қыбыла жаққа қарауы қажет төртінші кейін ол оң алақанның ішкі жағын сол алақанның сыртқы жағына немесе сол қолының білезік шынтағына немесе білегіне қойып кеудесіне орнатады бесінші кейін оған әл истифтах дұғасын оқу мұстахаб болады әрі бұл тек бірінші рәкағатта ғана жасалады Истифтах дұғасының хадистерде келтірілген әр түрлі үлгілерін оқу абзал болып табылады мысалы ол Аллахумма уа бихамдик уа тәбәракасму деп айтады кейін ол сүннетте келтірілетін төмендегідей сөздермен мағыналас дұғамен аллаһқа шайтаннан пана сұрап жалбарынады кейін ол бисмиллаһир рахманир рахим деп ізінен الفاتحة سورة وحيدة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم мағдуби әлеһим уaа доли кейін ол өзі білетін аяттарды оқиды бірақ сүрелердің басында әузу дұғасын оқымайды тек бисмиллаһхи рахманир рахимді оқиды алтыншы кейін ол намазға кіргендегідей екі қолын көтеріп аллаху акбар деп айтады да әрі сол мезетте рукух жасауға көшеді рукухта тұрған кезінде ол екі алақандарын тізелерінің үстіне қойып оларды ұстайды бірақ шынтақтарын бүкпейді әрі басын желкесінің деңгейінде ұстап субхана Азым деп ең аз дегенде бір рет айтады рукута сүннетте келген тасбихтің басқа да түрлерін айту мұстаһаб абзал болады жетінші кейін ол Сәми лиман хамида деп рукухтан бас көтеріп бойын түзейді әрі осыны істеумен бір мезетте екі алақанын құлақ сырғалықтарының немесе иығының деңгейіне дейін көтереді кейін ол бойын тік түзеп тұрып «Раббана уәләкәл хамд деп айтады сүннетте осы тұрыста айтылу үшін келтірілетін басқа да сөздерді айту мұстахаб болады кейін ол екі қолын көтермей аллаху әкбар деп айтып сәждеге иіледі сәжде дененің жеті мүшесіне жасалады олар маңдай мұрын қос алақан қос тізе әрі қос табан сәжде жасап жатқан кезде екі білік денеге қарын екі санға екі сан жіліншікке жабыспайтындай сондай ақ екі білек жерге төселмейтіндей етіп тұру керек сегізінші сәжде жасап жатқан кезде ол субхана раббиәл Ала деп ең кемінде бір рет міндетті түрде айтады сүннетте сәждеде айту үшін келтірілетін басқа да сөздерді айту құпталатын іс болып табылады тоғызыншы кейін ол Аллаху акбар деп сол аяғын астына жайып соның үстіне отырады әрі осы орайда оның оң аяғының табаны жерге тік тұрғызылып оның саусақтары қыбыла жаққа бағытталған күйінде қойылады осы мезетте ол екі алақанын саусақтары тізесіне жақын болатындай етіп екі санының үстіне қойып раббиғфирли роббиғфирли деп айтады ол үш ракаатты және төрт ракаатты намаздардың соңғы отырысындағы тәшахқуттарынан бөлек намаздың барлық отырыстарында осылайша үлгімен отырады ал соларда ол тауаррук деп аталатын оның сол желіншігі жерге жайылған ал екі аяғы да астынан оң жаққа шығарылатын әрі осы орайда сол аяғы оң аяғының саны мен желіншігінің астынан өткізілетін және оның оң аяғының табаны жерге тік тұрғызылып саусақтары қыбыла жаққа бағытталған үлгіде отырады оныншы кейін ол Аллаху акбар деп дәл бірінші сәжденің үлгісімен екінші сәжде жасайды кейін ол Аллаху акбар деп екінші ракаатқа тұрады да онда бірінші ракаатта істеген нәрселерін істейді тек тәкбират әл ихрам мен әл истифтах дұғасын жасамайды өйткені олар тек бірінші ракаатта ғана оқылады екінші ракаатты орындап болған соң ол тәшәхһудті айту үшін отырады тәшәһһудта ол оң қолының барлық саусақтарын жұдырыққа жұмып сұқ саусағын қыбыла жаққа бағыттап көзін соған қаратып отырады сұқ саусағымен нұсқау кезінде ол бас және орта бармақтарын бір біріне шеңбер етіп қосады әрі сұқ саусағын қозғалтып ол арқылы аллаһқа дұға жасайды кейін ол тәшахудпен салауатты оқиды аттахияту лиллаһи уасалауату уатаибат ассаляму алейка айюхан набию уа рахматуллахи уа баракату السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد кейін ол аллаһтан төрт нәрсенің кесірінен пана қорғау сұрайды аллаһум мин азабил қабр уа мин фитнати уа мамати, уа мин шарри фитнати мәсихи дәжал кейін ол аллаһқа кес келген дұғамен жалбарынады бірақ құранда немесе сенімде сүннетте келген дұғаларды және соларға қоса ва ва хусни деген дұғаны айтқаны жақсырақ болады кейін ол басын оң жаққа бұрып әссаләму алейкум уа рахматуллах деп сосын сол жаққа да әссаләму алейкум уа рахматуллах деп сәлем беріп намазым аяқтайды әрі осы орайда ол сәлем беріп жатқанда иықтарын бір қалыпта ұстайды әрі басын жоғарыға да төменге де имейді дайындаған доктор хайтам сархан пайғамбар мешітінің бұрынғы ұстазы және сүннет институтының жетекшісі